Түркияның қорғаныс министрлігі Сирияның солтүстік аймағындағы шиеленіскен жағдайға байланысты шекара шебіндегі қауіпсіздік шараларын күшейтіп отыр. Түрік тарапы қос елдің түйіскен Килис провинциясы Акынжы ауылында биіктігі 3 метр болатын бетон қабырға тұрғызуды бастады. Құрылыс жұмыстары қарқынды жүруде. Қоршауға қажетті материалдар тек сол маңда құйылып қана қоймай, өзге аудандардан жүк көліктер арқылы да тасымалданып жатыр. Ресми Анкара алғашқы кезекте шекараның 40 шақырымын тас қамал етіп қоршып, бір жола жауап тастамақ. Жалпы түрік үкіметі былтыр Сирия шекарасында қауіпсіз қабырға жобасын қабылдады. Оның аясында Газиантеп, Хатай, Шанлыурфа мен Мардин провинцияларындағы шекараның барлығы тікенекті сыммен қоршалып, мұнараларға бақылау камералары орнатылады. Естеріңізге сала кетейік, Түркия мен Сирияның құрлықтағы шекарасының ұзындығы 911 шақырымға тең.